кешеде бастап алып аштық жариялап жатыр. Содан кейін оның үстіне бұлар қысым деп айтуға болады енді, тыңдап жатқан радиосын алып алды. Значит, бұл ешқандайда сырттан хабар ошар алмасын деген сөз. Енді одан басқа түктеміз. Соған енді оның нервісі ауырып жатыр. Оның үстіне қазір ғана міне соттан 2 минуттық үзіліс жариялап шықтық. Шақырып жатқан куәгерлері ешқандайда ақша аударғанымыз жоқ дейді. Бүгін қанша куәгер тыңдалды? Бүгін міне так, анау екеу, үшеу, төртінші банктің несі келді, ол ешқандайда дайындалмаған. Баяғы әлгі шот бұғаттап тастадық, экстремизмге қарсы алдын алу шарасы дейді. Бірақ оған соттың санкциясы немесе прокурордың жазғаны ешқандай неменесі жоқ. Соны сұрап білем, қашан екен деп соған дайындалып жатыр. Соған қарағанда мұның бәрі қолдан жасаған өтірік куәгерлер болып тұр ғой. Әйтеуір ақша аударған олар, иә. 20-шы жылдары, 22-шы жылдары мына Каспи банкпен. Бірақ именно Әбләзовтің адвокатына деп аударған ақша жоқ. Жығандайда ақша жоқ, жығандайда аударылмаған. Жығандайда талай жыл өтіп кетті, бір екі жыл өтіп кетті ғой, өздері де неменесін нете алмайды. Білмейді, толық естерінде қалмаған. Енді бір жігіт шатыс қайта-қайта біресе Думан Мұхаммед Керімді аударды, біресе Әбләзовқа аударды дейді, өзі де білмейді қайда аударған. Соныменен оның несін ана шотын түгелін алып, сол қағаздарды әкеп тапсырды, адвокаттар сұрады. Ол жарайды деп келісті. Сонда ол ақша кімге аударылған білуді. Оның үстіне мынау бір таза спектакль, жығандайда несі жоқ, қоятын кінәсі жоқ, әйтеуір Каспи банк бойынша ақша аударғанның түгелін әкеп көрсетіп жатыр. Бұл тұрғыдан басқа іздемейді жоқ. Оны Әбләзовпен де байланыстырғысы келеді, Көші партиясымен де байланы, бірақ Көші партиясын басқарып, не қытытыны басқарып отырған адам, мысалы менің шотыма аудар деген ұйым, ондай жығандай не жоқ, көрсетілмеген. Соған байланысты мен ойлаймын, мынау қолдан жасап шындықтың аузын жауып буып отыр. Бұдан басқа түкте емес. Мынау әлгі Тоқаевтың бос әлгі сөз бостандығы бәлен істеп жатыр, түгел істеп жатыр. Әлгі Қарин ана жолы бір шығып мақтады ғой, ойбай бәлен істеп жатыр, түгел істеп жатыр. Түк-түк көріп тұрған жоқпын. Жаңа Қазақстан жоқ, ескі Қазақстан. Назарбаевтың жасап кеткен мафиозный группасы енді бұған маса тұмсығын тұға алмайды мына жүйеге. Болды, одан басқа түкте емес. Мынаны Думанның шындығын жабу үшін ғана істеп отырған сот сайқымазақ деп Думанның өзі айтты ғой, сол сайқымазақ сот. Одан басқа енді жығандайда ақпарат мен айта алмаймын, білмеймін. А Думанның өзіне сол жаңағы істеп жатқан қысымдарын одан сайын үдетіп, баяғы Думанның нервісін тілгілеп жатыр, одан сайын бұл бірдемеге ұрынсын, не өзіне өзі қол салсын, не жындықханаға кетсін. Бұлар басқа амалы жоқ. Не ақтау керек, ақтайық десе оған келмейді. Ал назар әлгі Тоқаевқа тікелей кемшілігін бәрін бетіне басқан адам жақпай отыр міне. Одан басқа түкте емес. Саяси қудалау. Сөз жоқ. Әңгімесі бар. Не себептен мына ақша перевод аударымдар бұғатталып отыр? Банк қызметкері айтады, олай деп біз неден көрдіміз, ютубтан неден көрдік, инстаграмнан, что соттың несі бар, Есіл ауданының соттың несі бар, жаңа шешім бар, ДВК-ның қызметкерлері, ДВК Әбләзовтан жаңағы экстремистік ұйым болғандықтан оныкін бұғаттау. Жарайды, енді ана Ахметова, кім Шалабаева, енді оны солардың жақыны ғой, сондықтан біз бұғаттадық. А бұғаттау туралы бұйрық бар ма? Жоқ. Аллар экстремист деген
қандайда құжат бар ма? Жоқ. Сондықтан енді бұл бұғаттаудың өзі заңсыз болып тұр. Заңсыз болса онда айып. Өзі-өзі бұзылады ғой. Бұған көрдіңіз бе? Аударымды аяқтайын маған адамдардың ешқайсысы бұған претензия қоймаған ғой банкке. Сіздің банк, баяғы біз заң сақтадық дейді. Өздерінің заңсыздықтарын өздері жауап отыр.